Армысындар құрметті 6-шы сынып оқушылары. Өздеріңізбен өзін-өзі тану сабағында қауышып отырмыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы адамзаттың шынайы көшбасшылары деп аталады. Бұл өткен жолғы сабақтың жалғасы ретінде жұмысымызды одан ары жалғастыра береміз. Алдыңғы сабақта көшбасшыны екі түрге бөлетіндігімізді айтқан болатынбыз. Шынайы көшбасшы және жай көшбасшы. Жай көшбасшы өзі үшін өмір сүреді, ал шынайы көшбасшы өзгелер үшін де өмір сүреді. Оның ойлары, сөздері мен істері бір жерден шығады. Ол жеке бастың мүддесін немесе атақ даңқты көздемейді. Олар адамдарға рух беріп, ойларына сенім орнатады. Бүгінгі сабақта күнделікті өмірдегі шынайы көшбасшылықтың мән мағынасын ашатын боламыз. Тоныкөк бабамыздың «Ел қамын жеген ер басшы» деген қанатты сөзін үйдегі үлкендермен, сыныптастарыңмен, достарыңмен пікірлесіп, ой қорытқан боларсыңдар. Елдің қамын ойлаған басшыларды шынайы көшбасшы деп атаймыз. Олар қоғам игілігі үшін риясыз қызмет етеді. Адамдар шынайы көшбасшыларды шын жақсы көріп, олардың соңдарынан қорыққандықтан емес, шынайы сенім артқандықтан лесетін болады. Қазақ отбасындағы көшбасшылық рөл әкеге беріледі. Өз отбасының ағайын туыстың мәселелерін шешуге атсалысып, ондағы қарым-қатынастың реттеліп, рөлдердің сақталуына басшылық жасап отырады. Әке асқар тау. Отбасында әкенің орны бөлек. Әке бала үшін әр қашан көшбасшы. Ол тек бір отбасының ғана емес, ауылдың, рудың қамқоршысы, ел ағасы. Өмірге келген баланың әрбір сәтті қадамы әке үшін үлкен мәртебе, зор мақтаныш. Сондықтан да әке ақылымен жүру, ешкімнің ала жібін аттамай, адал ғұмыр кешу, баланы тек жақсы болашаққа ғана әкеледі. Сабағымызды белгілі журналист Әйгерім Шынтемір қызының «Менің сүйікті әкем» атты естелігімен жалғастыруды ұсынамын. Күнделікті өмірде шынайы көшбасшылық үлгісін көрсеткен әкенің іс-әрекетіне назар аударайық. Біздің ауыл Қаратаудың етегіне орналасқан. Жүзге тарта түтіні бар Қыраш деген ауыл. Ауылымыздағы тұрған әр әулеттің өзінің атауы бар. Мен тұратын төбе бас жақ деп аталады. Келесі төбе Құтырған төбе. Неге олай аталғанын білмеймін. Молданың ауылы, әженің ауылы, бай ауылы осылай аталып кете береді. Атынанақ білініп тұрған сияқты. Неге олай аталғаны? Біз тұратын басшақ пен мектебіміздің арасында канал бар. Анам айтпақшы, Алланың бізге берген бағы, үлкен сыйы, қайнар бұлағымызда күндіз түні сыбдыр қағып ағады. Қыста жай ағады. Себебі үлкен тоғанымыз бар. Қыстай бұлақтың басын бұрып, тоғанға су салып, жинайды. Өйткені жазда әр үйге тоған арқылы бау-бақша егуге су жіберіледі. Кейде ойлаймын, үлкендердің ұқыпсыздығы ма, бақшаға су алам деп жан жаққа су кетіп жатады. Көктемде су тасыған кезде арық толып, каналға су жиналып қалады. Арықтан каналдың үстіне су өтетін труба бар. Ол су бай ауылына, әженің ауылына, Құтырған төбеге кетуі тиіс. Сондықтан бізде өткел жоқ. Арғы бетке труба арқылы өтеміз. Кейде кіші сыныптың балалары құлап жатады. Анам әрі-бері тиісті адамдарға айтып көріп еді. Одан еш нәтиже шықпады. Былтырғыда емес, каналдың іші қазылған. Жас балалар құласа қиын болды-ау деп анам өкініп жүретін. Бір күні інім екеуі ақылдасып, өткел жасамақшы болды. Бірақ өте қиын, жанында үш труба болатын. Інім сол трубаны ашып көріп еді, еш қозғалмады.
ауыл адамдары болмайды деп өте шығады. Анам қалай да соны жасамақшы болды. Бірақ қалай жасайды? Білмейді. Інім екеуі әкеме айту үшін ақылдасты. Менің әкем өте еңбек қор, шыншыл, адамгершілігі мол, бірақ өте қатал жан. Өтірік өсекке жаны қас. Сендерге не керегі бар деп айтама деген қорқыныш сезімде болды. Әкемнің кішкентай тракторы болатын. Сол трактормен күнде тауға барып, шөп әкелетін. Азанда кетіп, кешке келеді. Қатты шаршайды. Ал бүгін өте көңілді болатын. Інім сол сәтті пайдаланып, әкеме еркелей отырып, ана мекеуінің ойын жеткізеді. «Әке, бұл каналға өткел жасайықшы, көп адам өтеді», деді ол. «Сауабы күшті болады», деп анам да әкемді көндіруге тырысты. Әкем сәл ғана ініме басын бұрып, мақұл дегендей ишара көрсетті. Анам мен інім қуанып қалды. Түстен кейін таудан ертерек келіп, әкем қолына күрек алып, анам мен інім айтқан каналды көріп келуге кетті. Біраздан кейін қайтып келді. Барып келгенше анам шай дайындап отырды. Әкем дастарқан басына жайғасқан кезде анам әкемнен: «Қалай болады? Өткел жасай аламыз ба?» деп сұрады. Әкем білмеймін дегенде иығын қозғады. Бәріміз үнсізбіз. Анамның көңілі түсіп кеткен. Інім де қарап отырмай анама: «Анашым, сіз қалай да жасатамын, сендер жасамасаңдар қойыңдар деп айтам» деп келіп едіңіз ғой көпшілікке. Дос дұшпанға таба болатын болдыңыз ғой деді. Сол кезде әкем үнсіз орнынан тұрып, сыртқа шығып кетті. Артынша інім де шықты. Қасына еріп кеткен інім бір кезде қуанып келді. Әкемнің канал басына барып, өткел жасауға кірісіп кеткенін айтты. Трактормен інім мен анам қозғай алмаған трубаны еппен, есеппен тартып, каналдың дәл ортасына біріне бірін жалғастырып қойды. Сонымен кеш деп атты. Кешкі аста енді ертеңгі жасалатын жұмысты әкем мен анам ініме түсіндіріп жатты. Қуаныштарында шек жоқ. Осы өткелді жасап жатқанын көрген көршіміз Назгүл апа қандай көмек керек екенін айтты. Әкем қиыршық тас болса, жолды тегістеуге болар еді, деді. Назгүл апаның ұлы Серік аға ауыр жүк көлігін айдайтын. Серік ағаға айтып, қиыршық тасты түсіріп беруге уәде берді. Оны естіген анам мәз байрам болып қалды. Таң ертең әкем тракторын оталдырып, канал жаққа қарай бет бұрды. Біз сабағымызға кеттік. Мектептен қайтып келе жатып, өткелдің жасалғанын көріп қатты қуандық. Керемет жасалған. Барлық оқушы бас жаққа, яғни үйлеріне қорықпай каналдан өтіп жатты. Іштей әкеме деген мақтаныш сезімі тұрды. Менің әкем осындай еңбек қор. Әрі қайрымды адам. Мен әкемді мақтан тұтамын. Ал енді мәтіннің мазмұнын жалпы адамзаттық құндылықтар төңірегінде талқылап көрейік. Ол үшін мына төменде берілген сұрақтарға жауаптар ойластырайық. Әкенің әрекеті неліктен мақтауға лайық болды? Әкенің бойынан көшбасшыға тән қандай қасиеттерді байқадыңдар? Көшбасшы болу үшін міндетті түрде атақты болу шарт па? Неліктен? Күнделікті өмірде үлгі тұтатын көшбасшыларың бар ма? Әңгімелеп беріңдер. Өздерің шынайы көшбасшы болуға қаншалық талпынып жүрсіңдер? Бүгінгі тақырып бойынша алған білімдеріңді бекітіп, шынайы көшбасшылық туралы өздеріңнің өмірлік ұстанымдарың мен ой пікірлеріңді қалыптастыру мақсатында шығармашылық жұмыстарды ұсынамын. Сонымен бірінші тапсырмаға назар аударайық. Оқулықта берілген мына тапсырмаларды ойластырып, жауаптарыңды жазбаша дәптерлеріңе орындаңдар. Менің ойым, сөзім және ісім әрқашан бір жерден шыға ма?
Менің сөзім мен ісім тек өз мүддемді көздей ме? Әлде мен, маған және менікінен жоғары мұраттарым бар ма? Қабылдаған шешімім дұрыс болмай қалатындығына қарамастан, өз бетімше шешім қабылдауға батылым жете ме? Әлде басқаларға арқа сүйеп жүрмін бе? Өз қиындықтарымды сәтті жеңе білуге менің күш жігерім мен табандылығым жеткілікті ме? Әлде қиындықтарға кездескенде айналып өтем бе? Қоғамдық деңгейде белсендімін бе? Менің бас тартқым келетін зиянды әдеттерім бар ма? Екінші тапсырма бойынша менің өмірдегі шынайы көшбасшым атты шағын шығарма жазыңыздар. Өздерің жыл бойы орындап келе жатқан табиғат баға жетпес сый жобасының төртінші кезеңі бойынша кезекті тапсырмаларды орындаңдар. Жобаны қорғауға арналған мереке өткізіңдер. Қорғауға өз ұстаздарыңды, ата-аналарың мен достарыңды шақырып, қонақтарға өз қолыңмен жасалған сыйлықтар мен концерттік нөмірлер ұсыныңдар. Сонымен қатар көрмені шығармашылық жұмыспен безендіріп, жоба барысында есте қалған сәттер бейнеленген таныстырылым мен фильм көрсетіңдер. Осымен сабақтың соңына да таядық. Сөзімді белгілі батыр Қасым Қайсеновтың мына сөзімен аяқтағым келеді. Тәуелсіз қазақ еліне білімді де білгір, ақылды да алымды, іскер және намысқой азаматтар қажет. Олар сендерсіңдер. Елдің ендігі иесі өздерің екендеріңді естен шығармаңдар қарақтарым. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар балалар.